Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында қысқа мерзімді кәсіби оқыту курстары жалғасуда. Әлеуметтік бастама негізінде Бөрлі ауданында 32 адам қосымша мамандық меңгереді. Олардың басым бөлігі қашықтан, ал тәжірибе жүзінде үйретілетін кәсіп түрлері бойынша қалыпты режимде оқытылады. Қымбат арнаулы оқу орнынан есеп және аудит мамандығын меңгерген. Алайда мекемелер мен кәсіпорындардың көпшілігі есеп қисапқа мамандарды еңбек өтілінсіз қабылдай бермейді. Қымбат сол себептен жұмысқа орналаса алмады. Жұмыспен қамту орталығының кеңесші мамандары оны қысқа мерзімді оқыту курсына шақырды. Аз уақыт ішінде қымбат жер қатынастары саласының қыр-сырын меңгеріп, тұрақты жұмысқа орналасып үлгерді. Онлайн оқу деген әрине де жеңіл болды өзіме, және де ұнады өзіме. Одан көптеген керекті материалдарды алдым, көптеген құжаттарды үйрендім. 17 тамызда оқымды бітірдім. Енді осыдан бастап жұмысқа кірдім, кірістім. Биыл қысқа мерзімді оқыту курсына 32 адам жазылған. Олар аспаз, қауіпсіздік техникасы маманы, есепші, тігінші, шаштара сияқты мамандықтарды меңгеретін болады. Оқу форматы көбіне онлайн форматта. Оның ішінде аспазшы, қауіпсіздік, аденес бухгалтерия, тағы да іш жүргізу мамандықтары онлайн форматта өтіп жатыр. Тек бір мамандық бойынша контактылы форматта өтіп жатыр, яғни дәстүрлі форматта 6 ер адам электргазы сварщик мамандығы бойынша батыс өндіріс құрылыс сервис оқу орталығында білім алып жатыр. Сонымен қатар биыл жоғары және арнаулы оқу орындарына түсе алмаған мектеп бітірушілеріне де курс ашылды. Талапкерлер слесар, механик және жалпы аспазшы мамандықтарын оқи алады. Еркебұлан Смадияров, Дастан Оразбаев, Ажай Ғанасы.